Армысыз әлеумет, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Келеферде 24 кезе таңы, студияда әріптесім Марал Байғара. Және Қайрат Советбекұлы. Сөз басын бір қайырай. Жошылысының жұмбағы Ұлытаудағы көне қорымдарға түбегейлі зерттеу жүргізіледі. Қаныштан қалған қазына академик ашқан кеніштер қазақты әлі күнге әсірап келеді. Визасыз саяхат, ұтымды саясат, ақылды елдер шекаралық шектеуді алып тастады. Жәдігерлер сөйлейді. Мақып Жамал Сейітқұлованың прокурорға жазған хаты табылды. Ел тарихында ерекше орны бар тұлғаларға құрмет көрсету дәстүрі еліміздің жалпы ұлттық бірегейлігін нығайта түсуге зор септігін тигізеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осылай деді. Биыл ғалым Қаныш Сәтбаевтың туғанына 125, даңқты батырлар Сағадат Нұрмағанбетов пен Рахымжан Қошқарбаевтың туғанына 100 жыл толады. Ал жошы ұлысының іргесі қаланғанына 800 жыл. Президент Қазақ мемлекетінің тамыры тым тереңде жатқан әйгілейтін осы айтулы датаға орай кең ауқымда зерттеулер қолға алынатынын айтты. Демек, биыл әлем назары әйгілі қолбасшы Шошы ханның кесенесі орын тепкен Ұлытау даласына ауады. Қазақ хандығы кешегі Алтын Орданы тікелей мирас қоры десек, сол орданың тарихи жошылысынан тамыр тартады. Бүгінде Ұлытау даласында республикалық маңызға ие 12 тарихи мәдени кешен бар. Оның тең жарымы жошы дәуіріне тиесілі. Тек өзіміз білгенімізбен өзгелерге жұмбақ күйде. Себебі әлі күнге жошылысының тарихы толық зерттеліп біткен жоқ. Мемлекет басшысының негізгі басын бағыт беретіні біздің тарих тек қана Қазақ хандығының емес, Шыңғыс хан мемлекетінің құрған империясы, соның үшін жошылысы, кейін Алтын Орда, оның алдында түрк қағанаты, осының бәрі де өз сабақтастық, үлкен өзінің тарихы бар. Тұтас тарихымызды халыққа жеткізу, сіңіріп білу тек қана 16-шы ғасырдан бері қарай қана өз тарихымызды оқымайыз. 2019 жылы өңірге сапарлап келген мемлекет басшысы Ұлытау жерін тарихи туризмнің ортасына айналдыру үшін алдымен жош кесенесін әлемге паш етуді тапсырған болатын. Ізінала үлкен тарихи кешен тұрғызылып, соңғы 2 жылдың көлемінде халықаралық конференциялар ұйымдастырылып келеді. Жергілікті тарихшылар бұл жұмыстар биыл да жалғасын табады дейді. Кезіндегі Әлке Қаханұлы Марғұланның картаға түсіріп кеткен ескерткіштердің орнына сонымен бірге жошы кесенесінің қасындағы кірпішінің құйылу пештері тағы басқа дүниелерді әлі толық зерттеледі деген ұғымдамыз. Облыстық тарихи мәдени мұраны сақтау мекемесінің өзіндік жылдық жоспары бар. Сол жылдық жоспарға осы Алтын Орда дәуіріне тән тарихи ескерткіштердің орнында археологиялық қазба жұмыстары жүргізілу жоспарланып отыр. Өткен маусымда жошы кешеніне 10 000-нан астам адам саяхаттап келген. Туристер нөпірін арттыру үшін алдымен қызмет көрсету сапасын арттыру маңызды. Бұл ретте тарихи орынға апаратын жол салынып жатыр. Облыста 4 туристік бағыт жасалған. Осы 800 жылдық одан сайын туристердің арасында қызығушылық шетелден де қызығушылық көбейеді деп жоспар бар. Бірқатар іс-шаралар ұйымдастырамыз. Соның арасында туристік компанияларды шақырып, осы жерлерді көрсетіп, тур ұйымдастырып, бізде тек қана Жошы хан емес, Ұлытаудың өзіндегі әулиетау ар жағында Алтын Шоқы, мына жақта болған ана Терек дәулет сияқты біздің әлі де көпшілік көрмеген жерлеріміз бар. Былтыр үкімет шешімімен ғылым және жоғары білім министрлігі жанынан жошы орталығы құрылды. Алып империяның құрылу тарихы мен билеушілер жайлы ғалымдар жүйелі түрде зерттеу жүргізіп келеді. Себебі тарихи орындардың шежіресін ғылыми түрде дәлелдемей, жұртты сендіруде турист тартуда мүмкін емес. Осы орайда мемлекет басшысының кешегі сұхбатында жошы ұлысының іргесі қаланғанына 800 жыл толуына орай кең ауқымды зерттеулер қолға алынбақ деуі көп мәселенің шешімін табатынын хабардар етеді. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Шахира Серікбаева, 24 кезет Ұлытау облысы. Біздің ел биыл ғұлама ғалым Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығын тойлай. Дара тұлғаның мерейтойы туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында айтты. Я ғалымның хат өлмейді, академиктің мерейтойын ел болып атап өтеміз. Қаныш Сәтбаев технология дамымаған заманда елдегі кен қорын барлап, мөлшерін айтып кеткен. Біз әлі күнге Баянауылдан шыққан ғалымның сол ашық кеткен кен орындарын қазып, елдің игілігіне жаратып келеміз. Оның геологиядан бөлек металлургия, су шаруашылығы, тіпті әдебиет пен мәдениетімізге қосқан үлесінің де өлшеусіз екенін білеміз.
Қазақтан шыққан тұңғыш академик Қазақ ғылым академиясының да негізін қалаған. Қаныш Имантайұлы Сәтпаев Баянауыл ауданында дүниеге келген. Сондықтан мерейлі жылда атқарылатын мәдени және рухани іс-шаралар академиктің туған жерінен бастау алмақ. Баянауыл ауданында мемориалдық кешен ашылады. Сонымен қатар ғұлама-ғалымның музейі жаңартылады. Ал Астана қаласында Сәтпаев орталығы құрылады. Бұл бастамалар қазақ елін әлемге танытқан тау тұлғаның еңбегін кейінгі ұрпаққа жеткізу үшін керек. Мен әрқашан да айтып жүрем, ғалымдардың есептеуі бойынша бір ғана Ұлытау Жезқазған өңірінен 200 миллиард долларлық пайданы қазақ еліне тек қана бір элемент мыстан ғана келтірген. Ал енді бүкіл байлығын есептейтін болсақ, сонау Маңғыстаудағы, Атыраудағы мына бүгінгі мұнайдың болатын, бүгінгі қазақ елінің осылай дамуына әсер ететінін бәрін болжап кеткен ғой. Сәтпай башқан жаңалықтар еліміздің өсіп өркендеуіне өлшеусіз үлес қосып келеді. Қазақ ғылымының негізін қалаушы, тұңғыш академик, археологиялық қазбалар мен пайдалы қазбалар арасынан байланысы деген. Қаныш Имантайұлы 1948 жылы Ақмоланың Астана болатынын айтып кеткен. Сонымен қатар Ертіс Қарағанды қазіргі Сәтпаев каналының жобасын жасаған. Оксының арқасында бүгінгіні қаншама даладағы шөре жерлердің барлығы сумен қамтамасыз етілді. Әрине, тек қана сумен емес, соның бойына қалалар салынды, ауылдар салынды. Мысалы, бір ғана екі бас сөзіңізді алып қараңызшы, қандай бүгінгіні үлкен қаланың деңгейіне жетті. Қаныш Сәтпаев Менделеев кестесіндегі барлық элементтердің қазақ жерінде бар екенін әлемге дәлелдеген тұлға. Ол әдебиетке, оның ішінде қазақтың фольклорына да жақын болған. Қазақ мәдениетіндегі ең үлкен нәрсе бұл біздің фольклорымыз, мына ауыз әдебиетіміз. Мысалы, едіге туралы жазған Қаныш Сәтпаевтың еңбегі қазақ халқында үлкен бір өзінің ізін қалдырды. Өйткені осы едігенің ішінде қазақ халқының батырлық бейнесі көрінеді. Қаныш Сәтпаевтың 125 жылдығын тойлауға арналған жалпы республикалық жоспарда 52 пункт қабылданды. Оған ірі жобалар кіріп отыр. Тұңғыш академиктің есімін мектептер мен колледждерге беру, көркем және деректі фильмдер түсіру, түрлі форматтағы мемлекеттік наградалар тағайындау және Ресей Федерациясында ескерткіш орнату. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Алтынбек Нұхұлы Павлодардың әуежайына Сәтпаевтың есімін беру туралы депутаттық сауал жолдаған болатын. Жоба осы жылдың сәуір айында атақты ғалымның туған күні қарсаңында жүзеге аспақ. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егіліков, 24 кезет, Павлодар. Қазақтан шыққан тұңғыш академиктің шын есімі Ғабдул Ғани екен туралда факты естеріңізде сақтай жүріңіздер. Ал біз одындар жалғастырамыз. Тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы заң күшейеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев сұхбатында осы мәселеге де бөлек тоқталды. Мемлекет басшысының айтуынша, озбырлықтың кезгелген түріне қатысты қоғам пікірі міндетті түрде ескерілуге тиіс. Президенттің бұл пайымын қоғам бірауыздан қолдап отыр. Президент дұрыс ойын ортаға салып отыр. Зорлық зомбылық жағдайларда әйелге қарсы қылмыс жасалғанда заңды күшейту деген. Қазір заман өзгерді. Әйелдің құқықтық мәртебесі де өзгерді. Сондықтан осы жағдайда заң күшейгені дұрыс. Хабарымызды жалғастырамыз. Ел іші көлік арзандады деп қуанып жүр. Тіпті алда бұдан да арзандайды деген пікірлер айтылып қалады. Өйткені Қазақстан мен Қытайдың арасында шекара ашылды. Әрлі-берлі ағылған жұрттың көбі әрине ол жақтан көлік алғысы бар. Бұл бір. Екіншіден, отандық өндіріс те бәсекеге қабілетті көлік шығара бастады. Былтыр 11 айда елдегі автокөлік жасаушылар жалпы құны 1,65 триллион теңгенің өнімін өндірген. Оның ішінде 124 мың жеңіл көлік құрастырылды. Өсім 40%-ға жуық. Сөйтіп, қазақстандықтардың таңдауы қандай көлікке ауған, оны тілшіміз айтсын. Былтыр көпшіліктің мінгені кобальт болды. Мұны Қазақстан автокөлік одағы ұсынған ресми дерек растап отыр. 11 айда отандық зауыттар осы үлгінің 23198-дан асын шығарды. Одан кейін елдің ықыласы түскен үлгілер Hyundai Tucson мен Kia Sportage. Ал жалпы жұртшылық былтыр 175 мың жаңа көлік сатып алған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 60%-ға көп.
Бұл не деген сөз? Ол қазақстандықтардың отандық өнімге деген сәйкес сенімін білдіреді. Біздің сатып алушылардың, тұтынушыларымыздың санатында әртүрлі деңгейдегі тиісті жаңағы табыстары бар, адамдар бар. Олардың қандай жаңағы қаржыландыру үлгісін алатын болсақ, мысалы, өздерінің қолма-қол ақшасына немесе тиісті жаңағы несиелік бағдарламалар бойынша екінші деңгейлі банктердің бағдарламасын қолдана отырып, жаңағы өздеріне автокөлік сатып алды. Бұның ішінде әрине 2023 жылы жаңағы жеңілдетілген несиелеу бағдарламасы шеңберінде сатып алынған автокөліктер де бар. Мамандар былтыр елімізде ең көп шығарылған жеңіл көлік брендтерінің қатарында оңтүстік кореялық Hyundai көш бастағанын айтты. Алматыдағы кәсіпорындар осындай 45 мыңнан астам темір тұлпарды ішкі және сыртқы нарыққа жөнелтті. Одан кейін сұранысқа анағұрлым ие болған Chevrolet маркалы 37 мыңға жуық көлік өндірілсе, 23 мың шамасында Kia, 17 мың Jack құрастырылды. Танымал бестің қатарында G-Tour көлігі де бар. Айтпақшы, соңғы екеуі қытайлық бренд. Қостанайдағы автозауыт өндіреді. Сонымен қатар кейінде біздің елге көрші мемлекеттің өзгеде темір тұлпарларының импорты артқан. Былтырғы 10 айда 45 мың жеңіл көлік Қытайдан келді. Өйткені ел президентінің Қытаймен арадағы келіссөздер жемісін беріп, екі жақты сауда қыза түскен. Сарапшылар Қазақстан шетелдік көлік импорты үшін ашық екенін айтады. Себебі тұтынушының талғамы әр алуан. В этом году у участников рынка, собственно. Осы жылы нарық қатысушылары логистика желісін қайта құруға мүмкіндік алды. Қытайлық әріптестер тарапынан премиалды брендтер бойынша да баламалар пайда болып, олардың бірқатары Қазақстанға келді. Бұған дейін белгілі себептерге байланысты біздің нарықтан кетуге мәжбүр болған бөліктің орны толды. Осылайша альтернатива табылды, ал азаматтардың төлем қабілеті сақталып отыр. Мамандар отандық автонарық үздіксіз әрі тұрақты дамып келе жатқанын айтады. Былтырғы көрсеткіштер оптимистік болжамдарды растаған. Тіпті пандемия кезіндегі дағдарыспен халықаралық саяси ахуал салдарынан импорттың төмендегеніне қарамастан, 2022 жылдың өзі автонарық үшін азды көпті табыс әкелген. Алдағы уақытта жаңа көліктердің бағасы тұрақталады деген болжам бар. По некоторым товарным категориям. Расында да кейбір тауар санаты бойынша бағаның 15% деңгейінде төмендеуі байқалады. Бұл немен байланысты? Соңғы жылдары нарықтағы қатты тапшылық көлік құнының көтерілуіне себеп болып келді. Енді жекелеген брендтердің бірқатар үлгілеріне баға тұрақтануы мүмкін. Отандық автозауыттар құрастырып жатқан өнімдердің басым бөлігі жеңіл көлік. Мұның сыртында былтырғы 11 айда 8200 жүк көлігі, 2600-ден астам автобус, 1000-нан астам тіркеме және 540 өзге де арнайы техника конвейерден шықты. Рухани Асқар, Ақылбек Есемсейіт, 24 кейзет. Сонымен елде жеңіл көлік арзандады ма, әлде арзандай ма? Бағаның бұлайша құбылуы уақытша жағдай ма, әлде Қазақстан автонарығында шынымен бір төңкеріс бола ма? Отандық автопромның болашағы қандай? Осыны білмекке студиямызға Қазақстанның автокөлік одағының өкілі Дархан Айдауловты шақырдық. Дархан мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң, студиямызға қош келдік. Келдіңіз. Көлік арзандағаны жөнінде хабар тарап жатыр. Бұл қаншалықты рас? Қайырлы таң, әріптестер. Жалпы алғанда Қазақстан автокөлік нарығының даму қарқыны өте жоғары деп айтуға болады. Барлық көрсеткіштер бойынша өсім бар. Өткен жылдың 11 айының қорытындысы бойынша Қазақстанда 175 мың жаңа автокөлік сатылды. Ол 2022 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 59% өсім байқалды. Бағаларға келетін болсақ, жалпы өткен жылдың аяғында осы отандық автодилерлік орталықтар әртүрлі жеңілдіктер бөліп төлеу, жеңілдікті несиелеу сияқты өздерінің акцияларының арнайы ұсыныстарын жариялаған болатын. Соның арқасында автокөліктердің орташа бағасы өткен жылдың қараша айында 2,4% төмендеп 14,8 миллион теңгені құрады. Сонымен бірге жеңілдіктердің көлемін айтасын болсақ, әртүрлі деңгейдегі жеңілдіктер берілді. 500 мыңнан бастап 4 миллионға дейінгі жеңілдіктер. Жалпы алып қарасақ, баға әсер ететін әртүрлі факторлар бар. Ол 2022 жылы орын алған жаңағы әртүрлі геосаяси ахуалға байланысты болсын, валюталық курсының тұрақсыздығы, сонымен қатар логистикалық желілердің бұзылуы және де жаңағы полупроводник деп айтамыз ғой, микросхемалардың тапшылығы сияқты әртүрлі факторлар әсер етті. Бірақ та қазіргі кезде осы көлік логистикасы орынға тұрақтандырылды. Сонымен бірге осы
бәсекелестік бір қалыпты ұлғайды деуге де болады. Соның әсерінен әрине осындай шаралар мүмкіндік туғызды. Демек, осы факторлардың барлығы көліктің арзандауына әсер етті. Демек, бұл уақытша ма, әлде жаңа жылдан кейін де көлік арзандайды деп айтуға бола ма? Жалпы алғанда, біз ойлаймыз, болжам жасау әрине қиын, себебі ішкі сыртқы факторлар әртүрлі әсер етеді. Сондықтан біз көбінесе осы айттық қой, 175 мың жаңа автокөлік сатылды. Яғни ол бұрында болмаған көрсеткіш, рекордтық көрсеткіш. Және де ол отандық өнеркәсіптердің өздерінің өндірісінің өсуі, сонымен бірге импортталатын автокөліктердің көптеп келуі, жаңа өкілдіктерін ашылуы Қазақстанда шетел брендтерінің. Олар оның барлығы алып келгенде осы автокөлік бағасына әсер етуі мүмкін. Енді бағаның көп жағдайда қымбат екенін білеміз, иә, кейбір көліктерге сол себепті отандастарымыз шет мемлекеттерден көліктерді кіргізіп жатыр. Ол енді бюджетке, мысалға, бір айналымда жүрген ақшаның сырт жаққа кетіп жатқаны, басқа қалтаға түсіп жатқан сияқты дүние ғой, экономикаға әсерін береді. Енді осы тұрғыда, осы қарқында дами берсе, одан әрі жаңа зауыттар салынып жатса, одан кейін деңгей тағы да артып жатса, біршама арзандайды деген болжам бар ма? Қазіргі таңда отандық өнеркәсіп тері, біз мемлекет басшымыз айтты ғой, өткен жылғы жолдауында біз Қазақстанның өнеркәсіптік негізін қалыптастыруымыз қажет. Және де өңдеу өнеркәсібіне баса мән аудару қажет. Осы ретте автобөлшектер құрастыратын зауыттар салуымыз қажет деп атап өткен болатын. Осы бағытта көптеген шаралар жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Бірнеше жоба автокөлік бөлшектерін өндіретін, яғни ол автокөлік орындықтары, мультимедиалық жүйелер, газ шығаратын жүйелер, автомобиль дөңгелектерін өндіретін кәсіпорындар осы 24-25 жылдарын шеңберінде іске қосылады. Және осының арқасында біз жаңағы жергілікті қамтуды ұлғайтамыз. Сонымен бірге кезен-кезенмен жаңағы ұсақ торапты жаңағы технологиялық операция қолданумен шығарылатын автокөліктердің көлемін ұлғайтамыз жақын арада. Бұған жаңағы қол жеткізу арқылы біз әрі қарай отандық автокөліктердің бағасын, құнын тұрақтандыруға және де оған шетелден әкелінетін, импортталатын көліктердің тәуелділігін әрі қарай төмендетуге мүмкіндік ашады. Жалпы алғанда автокөлік өнеркәсібі қазіргі таңда жалпы машина жасау үлесінде бірінші орын алады. Ол өсімге нақты цифрларға келетін болсақ, 2018-2022 жылдар арасында автокөлік өнеркәсібі Қазақстанда 3-6 есе өсті, салықтық өсімдері өсіп жатыр әрі қарай, инвестициялық көлемі 56 миллиард құрады. Жаңадан берілетін жобаларды алатын болсақ, ол 403 миллиард теңге сомасында жаңағы автобөлшек шығаратын кәсіпорындар, 344 миллиард сомасына жаңа автокөлік шығаратын 3 зауыт пайда болады Қазақстанда. 24-25 жылдарға біршама жоспар бар деп айтып өттіңіз ғой. Енді жақында ғана біз осы 24 кезі таңында Шымкентте электромобиль бастап шығарып жатқан жағы тұрғындар жайында хабар тараттық. Енді сондай ұсыныстар сіздерге келіп түсе ма, жалпы енді электромобиль шығарайық? Мысалы, сол электромобильге қажетті автобөлшектер шығарайық деген сияқты. Әрине, мен біздің ақпаратымыз бойынша ол сәйкес біздің мемлекеттік құзыретті органдарға сондай ұсыныстар түсіріп жатыр. Сонымен қатар бізге инвестиция тартуға жаңағы тиісті жауапты органдарда осындай мүмкін сондай зауыттарға ашуға мүмкін сондай келіссөздер жүргізіліп жатқан сондай ақпарат бар. Енді жалпы енді сіздің ойыңыз сұрап отқан ғой, соған біз қазір көп бағыт-бағдар беру керекпіз ба? Назар аудару керекпіз ба? Әрине, оған назар аудару керек, себебі бұл әлемдік тренд болып саналады. Ол жаңағы экологиядағы да қандай әсерін тигізеді, бұл Қазақстанның болашағына үлкен зор әсерін тигізуі мүмкін. Сондықтан біз қазіргі таңнан бастап бізде электромобильдік жаңағы инфрақұрылымды дамытуымыз қажет, адамдардың соған деген жаңағы ынталандыруымыз қажет, сондай сатып алуға электромобильдерді. Сондықтан өндірісті дамыту әрине ол бізге болашақта ол қажет деп санаймыз. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Студиямызға келгеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған Қазақстанның автокөлік одағының өкілі Дархан Айдаулов. Хабарымызды жалғастырамыз. Сонымен көлікті айттық. Ендігі бір жайт, елде үйдің де бағасы арзандаған. Бірақ
Бұл жағдай құрылысшыларды алаңдатып отыр. Өйткені салған үй өзін ақтамай. Ал баспана бағасы арзандай берсе, құрылысшылар жұмыссыз қалуы мүмкін. Құрылысшылар үшін ендігі үміт жаңа ипотекалық бағдарламалар. Егер ипотека көптеп берілсе, ел жайлы үй алуға немесе баспанасын одан әрі кеңейтуге ұмтылады. Сонда ғана сұраныс артып, құрылыс қарқын алады. Бұл анық. Мерей Мұратханқызын тыңдайық. Армысыздар, былтыр елде жалға берілетін пәтер ақысы біршама тұрақты болды. Тіпті 90-дағы баға қарашаға қарағанда шамамен 2%-ға арзандаған. Көрсеткіштерге сүйенсек, қазір жалдау ақысы қымбат қалалар көшінде Алматы тұр. Ақтаудағы баға өзгелермен салыстырғанда арзандау. Жалпы ел бойынша орташа жалдау ақысы бір шаршы метрге есептегенде 3000 теңгеден асады. Өзім өлең төсегім деп бекер айтпаса керек. Көпшілік қарызға батса да жеке баспанасын қамдап алуға ұмтылады. Алайда қолжетімді ипотекалық бағдарламалар көп емес. Ұлттық банк дерегі бойынша 90-ға дейін елдегі ипотекалық портфель 5,2 триллион теңгені құрады. 11 айдағы көрсеткіш 600 миллиард теңгеге өскен. Алайда бұл алдыңғы жылдан 2 есе аз. Яғни халыққа 1,5 триллион теңгеге жуық ипотекалық несие берілген. Қалай дегенмен де сатып алу, сату келісімдері бұрынғыдай бола қоймас. Бұл өз кезегінде құрылыс қарқынының төмендеуіне алып келеді. Оған себеп көп. Тіпті кей сарапшылар құрылыс компаниялары банкротқа ұшырауы мүмкін деп отыр. Сондықтан үй алушылар сенімді құрылысшылармен ғана жұмыс істеу керек. Тұрғын үй нарығында халыққа қол жетімді ипотека аз. 7-20-25 бағдарламасы бойынша қаржыландыру төмендеді. Ал отбасы банк несиелеу шарттарын өзгертіп жатыр. Мұның бәрі сұраныстың төмендеуіне алып келеді. Себебі өзге бағдарламалар әзір қолға алынған жоқ. Өңірлерде де ахуал осындай. Жалпы бүгінде елімізде 2,5 миллион адам баспанаға мұқтаж. Елдегі құрылыс нарығын болжау қиын. Қазір салынып жатқан үйлердің санын арттырғанымызбен сатып алу сату келісімінің 40%-ға төмендегенін байқап отырмыз. Оған әрине ипотекалық бағдарламаның аздығы себеп. Бұл құрылысшыларды да әуреге салып тұр. Қаржы уақытылы түспесе, құрылыс мерзімі ұзарып кетуі мүмкін. Сарапшының сөзінше қазір комфорт санаттағы 1-2 бөлмелі пәтерлер сұраныста. Әлбетте, көбі отбасы банк арқылы рәсімделген. Әрі келешекте халық екінші нарықтағы үйлерге басымдық бере бастайды. Дегенмен баспана қолжетімді болу үшін халыққа мүмкіндік жеткілікті. Биыл жастарға арналған 9-20-25 ипотекасы іске қосылады. Жаңашылдық баспана құнын тағы 10%-ға өсіруі мүмкін, бірақ елде инфляция мен базалық мөлшерлеме төмендер болса, 2024 жылдың соңы мен 2025 жылдың басында ипотеканың жылдық мөлшерлемесі 12%-ға дейін түсуі ықтимал. Біріккен ұлттар ұйымының әлеуметтік стандарты бойынша бір адамның жайлы өмір сүру үшін тым болмаса 30 шаршы метр тұрғын үй керек. Енді біздің елде сол бір адамды 30 шаршы метр баспанамен қамту үшін қорды 110 миллион шаршы метрге ұлғайту қажет. Мемлекет басшысы да тұрғын үй саясатын қайта қарауды міндеттеді. Әрі баспананың мейлінше әділ әрі икемді болуын қамтамасыз ету керектігін айтты. Жаңағы айтқан 9-20-25 бағдарламасы қазір әзірленіп жатыр. Жоспарға сай жыл сайын бюджеттен 150 миллиард теңге бөлінеді. Оның игілігін 8000 адам көре алады. Бұл анық. Марал, сайып келгенде жалпы баспана мәселесін түбегейлі шешкен ел жоқ деуге болады. Дамыған елдер, мемлекеттердің өзінде қайшылық туындап жатыр. Германияда жаңа жылда дағдарыспен бастады. Мұнда пәтер жалдау құны шарықтап барады. Ел тұрғындарының жартысының өз үйі жоқ. Жалпы еуропалықтардың 70% үй жалдап тұрады екен. Үй нарығындағы қиындықтар туралы тілшімізден білсек. Германияның ірі шаһарларында үй жалдау бағасы 2 есе өсті. Қала орталығында тұрып келгендер шет аудандарға қоныс аударуға мәжбүр. Негізі неміс елінде қымбатшылық барлық саланы қамтып жатыр. Тұрмысы төмен адамдар көбейді.
I don't feel like paying for one more room 3500. Біздің ауданда бір бөлменің жалдау құны 3500 еуродан асады. Бұл өте күлкілі жағдай. Ол бөлмеде тұру үшін бар тапқан таянғаныңды соған беруің керек. Жалпы кейінгі кездері өмір сүру қиындап кетті. Сарапшылар жалдау құнының өсуіне Ресей мен Украина арасындағы соғыстың әсері бар дейді. Энергия тұтыну қымбаттап, инфляция ырыққа көнбей тұр. Германияның орталық банкі пайыздық мөлшерлемені біртіндеп көтеріп жатыр. Орталық банк пайыздық мөлшерлемені 4 есе өсірді. Бұл пәтер бағасының қымбаттауын алып келді. Жаңа үйлерде аз салынып жатыр. Мысалы, Мюнхенде баспана тұрғызу көрсеткіші 10, ал Баварияда 28%-ға төмендеді. Германия нарығындағы сұранысты қанағаттандыру үшін кемі 700 мың үй салыну қажет. Бірақ бұған құлшынып отырған құрылыс компаниялар көрінбейді. Өйткені қазіргі жағдайда пайдасынан шығыны көп. Яғни құрылыс құны өзін өзі ақтамайды. Ернат Мелісұлы, 24 KZ. Әлемдік нарықта мұнай бағасы күрт көтерілді. Сарапшылардың болжауынша, бұған Ирандағы жарылыстар мен Ливиядағы мұнай кенішінің жұмысы тоқтайтыны туралы хабар әсер етсе керек. Себебі Ливияның Аш-Шарара кен орнында мұнайшылардың наразылық толқулары басылар емес. Күніне 300 мың баррель мұнай өндіретін кеніштің жұмысы тоқтағалы тұр. Иранның Керман қаласында бірнеше жарылыс болып, 100-ден астам адам ажал құшқан болатын. Мұнай өндіруші алпауыт елдердегі осындай оқыс оқиғалар қара алтынның құнына әсер етуде. Мәселен, Лондонның IC биржасында Brent маркалы мұнайдың наурыздағы фьючерстегі шамамен 3 ақш долларына көтеріліп, бір баррелінің бағасы 78 доллардан асты. WTI-дің ақпандағы фьючерсі 3%-ға қымбатта баррелі 73 доллардан саудаланып жатыр. Жерма төрт кезет таңын одан әрі жалғастырамыз. Қытаймен ортақ шекарамыздың болуы шығыс пен батыстың арасындағы ұтымды жерде тұрғанымыз Қытай тауарларын түрлі бағытқа Қазақстан аумағы арқылы тасымалдауға зор мүмкіндік береді. Былтыр Бейжіңде өткен бір белдеу, бір жол атты 3-ші форум аясында бірқатар маңызды құжатқа қол қойылды. Соның ішінен Транскаспий халықаралық көлік дәлізін бірлесе дамыту жөніндегі келісімді және Аягөз-Тачин бағытындағы темір жол құрылысы туралы меморандумды атап өтуге болады. Бұл келісімдер еліміздің көлік логистика саласына тың серпін беретініне сенімдемін. Қазақстан Қытайдың бір белдеу бір жол мега жобасын толығымен қолдайды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осылай деді. Жаңа жолдар салу, күтіп ұстау, ескілерін жөндеу қашанда күн тәртібінен түскен емес. Қазіргі кезде автомобиль саны жедел өсуіне ауыр жүк көліктерін жоғары жылдамдықпен жүретін жолаушылар тасымалдау, көліктер қатынасы ұлғая түсуіне байланысты жолдардың халықаралық стандарттарға сай болуы қажеттегі өмір өзі қойып отырған тарап. Осы орайда студиямызға жол активтері саласының ұлттық орталығы сапаны бақылау департаментінің директоры Шалқар Қасымхановты студиямызға шақырдық. Шалқар мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Жалпы еліміздегі жолдардың сапасы жайында айтып берсеңіз, халықаралық стандарттарға сай ма? Рахмет. Енді жалпы біздің елімізде 90 мыңнан астам жол шақырым, 90 мыңнан астам шақырым жол бар. Оның ішінде республикалық жолдың ұзақтығы 25 мың шақырымды құрайды. Қалғандары мына жергілікті маңыздағы жолдар. Енді сапасына келетін болсақ, біздің министрліктің ресми статистикасына сәйкес мына республикалық жолдардың үлесі жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы үлесі ол 92%-ді құрап отырса, жергілікті желіге қатысты ол пайыз 87%-ні құрап отыр. Енді біздің мекеме жалпы осы бағыттағы жол саласының құрылысын жөндеу жұмыстарының кезіндегі сапасын бақылау жұмыстарымен айналысады. Өткен жылы, яғни 23-ші жылы біздің мекемемен 40 мыңнан астам жол құрылыс материалдарының сынамалары арнайы зертханалардан зерттеу жұмыстарын жүргізді, яғни мынаның сапасына сай келе ма, сәйкес келмей ма, сондай бағыттағы жұмыстарды. Соның жүргізілген 40 мыңға жуық материалдардың стандарт талаптарына сай келмейтін үлесі ол 36%-ді құрады. Яғни біз бұл бағытта тиісті ақпаратты мынаның нұсқаулықтарды мердігер ұйымдарға тапсырыс берушілерге жолдап, олар сапасы салынған жолдар, яғни сапасы материалдар жолдарға қолдануға мүмкіндік рұқсат етілмей,
жалпы мердігерлердің өздерінің қаражат есебінен 3,5 миллиардтан астам суммаға мана жұмыстар қайта жасақталды. Жалпы қысқаша осындай. Ал еліміздегі транзиттік жолдардың қазір жағдайы қалай, олар халықаралық стандартқа сай келе ме? Иә, енді өз мен айтып өткендей, қазір біздің автомобиль жолдар саласы қазір соңғы уақытта өте өзекті мәселелердің бірі, өздеріңіз білесіздер, экономиканың дамуына да манағы транзиттік мәселелерін осыған сәйкес мемлекет басшысынан да тиісті тапсырмалар түсіп, яғни 2020 жылдың қорытындысы бойынша манағы жалпы 5000-ға жуық жолдар құрылыс жөндеу жұмыстарынан өтті. Енді алдағы уақытта министрліктің алға қойып отқан жоспарлары 2029 жылға дейін мана жөндеу жұмыстарын алмағанда мана жаңа салу құрылыс жұмыстарымен қамтылатын жаңа жобалардың ұзақтығы ол 4000-нан астам шақырым болып отыр. Яғни ол деген манағы транзиттік бағытты дамыту, жолдардың сапасын жақсарту бағытында жұмсалған құрылыс жұмыстары болып табылады. Жаңа жолдар қайда түседі? Жаңа жолдар, енді айта кететін болсақ, ол мана Ақтөбе мен Қызылорданы қосатын жол, Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолы біздің негізгі дәліз болып табылады. Бұл жол кезінде құрылыс жұмыстары жүргізілген болатын, ол екінші санатта салынған, яғни екі жолақты жол болып тұр бүгінгі күнде. Енді қазіргі уақытта ол жолда манағы көліктердің қозғалысы, яғни манағы қозғалысы көп болғандықтан көліктердің саны көбейген сайын оны қазір бірінші санатқа төрт жолақты жолға ауыстыру жоспарланып отыр. Сондай-ақ қазір ірі жоба ол Қызылорда мен Жезқазған бағытын қосатын жоба. Ол да 29 жылға дейін іске асыру жоспарланып отыр. Шалқарды мен Бейнеуді қосатын жол жоспарланып отыр. Осындай ірі жобалар, одан да басқа әрине маңызды жобалар бар. Жөндеу жұмыстарымен, орташа жөндеу, күрделі жөндеу жұмыстарымен қамтылатын болады. Жергілікті жер болсын, республикалық жер болсын. Осындай жалпы 2029-ға дейінгі жоспар, алға қойған жоспарлар осындай. Жақында осы шатаспасам бір ай бұрын үкімет отырысында көлік министрі 4000-нан аса шақырым жол жөнделуі тиіс дейтін ақпар таратты. Ол 2029 жылға дейінгі меже. Енді осы тұрғыда жолдың жайын жүрген білер дейді ғой. Жалпы мынау ауыр жүк көліктері жолдың сапасын бұзады, жолды бұзып жатады. Енді қазір ауыр жүк көліктері бұрын 10 тонналық болса, қазір 40 тонналық ауыр жүк көліктері бар. Осы тұрғыда соларға төтеп беретін жаңа технологиялармен салыну қарастырылған ба, жоспарда бар ма? Иә. Енді бұл өкінішке қарай қазіргі таңда жолдарға қатысты үлкен мәселенің бірі болып тұр, ауыр жүк көліктері деген. Бізде оның бірден бір шешетін жолы, біз қазіргі таңда цифровизация деп атамыз, автоматизация деп атамыз. Бізде манағы автоматты түрде манағы көліктердің салмағын өлшейтін нелер бар. Таразылар бар, иә, жолдың бойында. Енді қазір бүгінгі күні олардың саны, қателеспесем, республикалық маңызы бар жолдарда ғана 20-ға жуық сондай таразылар бар. Енді сондай таразыларды көбейту деп ойлаймын, өз ойым. Енді бұл бағытта әрине біздің министрліктің алға қойған жұмыстары бар. Енді бұның санын көбейту бойынша жолдарда, яғни бұл алдағы уақытта жоспарға сәйкес манағы жергілікті желі бойынша 150-ге жуық осындай таразылардың қазір қажеттілігі туындап отыр, а республикалық желі бойынша олардың санын 70-ке жеткізу қажеттілігі туындап отыр. Енді бұл мәселені таразыларды қойып осындай қадағалау жұмыстарын күшейтетін болсақ, бізде манағыдай айтып өткенде ауыр салмақты жүк көліктерінің алдын алу жұмыстары ол күшейеді деп ойлаймын. Енді мана өзіңіз айтып өткендей, бүгінгі күні біздің қазір заңнамаға сәйкес бір білікке 10 тоннадан асырмау керек ауыр салмақты жүк көліктердің салмағын. Енді өкінішке қарай енді қазіргі уақытта одан шамадан тыс жүріп жатқан фактілер өте көп болып жатыр. Сонда жүк көліктерге басқа жол салына ма? Жоқ, енді бізде қазір
қазіргі салынып атқан құрылыс, мана реконструкция жұмыстары бір білікке 13 тоннаға жоспарланып, жобаланып салынады. Әрине, енді ол дегеніміз әр нәрсенінде өзінің шегі болады ғой. Сондықтан да ауыр салмақты мана көліктер өздерінің қозғалысы барысында бізде көлік комитеті бар, министрлікте сол көлік комитетінің арнайы рұқсат қағазын алып, соны сақтап, сондай белгіленген салмақпен жүру керек. Енді ол барлық әлемде де қолданылып атқан бұл деген саясат. Барлық елде де 40 тонна мен 50 тонна мен жүре бермейді, ол жалпы орталық пайдаланатын автомобиль жолдары. Оның да жолдардың да өзінің бір көтеруге автокөліктерді көтеретін мүмкіндігі болады. Ол қазіргі таңда нормативті мен айтып өткенде 10 тонна бір білікке. Соны сақтау талаптарын күшейту қажет. Бұл жерде бір шешім осы. Болашақта ақылы жолдар көбейе ме? Ақылы жолдар, иә, көбейеді. Енді бұл министрліктің бұл жүргізіп атқан саясаты. Қазіргі таңда ең бірінші ақылы жол, өздеріңіз білесіздер, Астана Щучинск бағытындағы жол. Енді бұл ақылы жолдар жалпы көп наразылық тудырып атады кейбір еліміздің арасында, бірақ дей тұрғанмен де бұл бірінші кезекте сол учаскені, яғни бюджеттің қаражатынан манағы орысша айтқанда нагрузка дейді ғой, соны алып тасты, соны түсіру, яғни ол жерде манағы жиналған сол ақылы жолмен жүріп өткен көліктердің жиналған қаражат шеңберінде күтіп ұстау жұмыстары жүргізіледі, және лайықты деңгейде күтіп ұстау жұмыстарын іске асыру бойынша жүргізілетін жұмыстар. Енді бұл әлемдік тәжірибе, қайсы елді алмасақ та қазіргі күні манағы жолдарды мердігер ұйымдары салады, соларға ақылылық енгізеді. Бұл енді әлемге сай тәжірибе деп ойлаймын, әлемдік тәжірибеге сәйкес. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізде студияда қонақта болған жол активтері сапасының ұлттық орталығы сапаны бақылау департаментінің директоры Шалқар Қасымханов. Хабарымызды жалғастырамыз. Оралда түнгі 2-де өрт болды. Екі қабатты дәмхана ғимараты отқа оранған. Нысанның 110 шаршы метр аумағы қирап, 25 шаршы метрі жанып кеткен. Тілсіз жау жарты сағатта ауыздықталды. Қазір үйіндіні аршу жұмысы жүргізіліп жатыр. Зардап шеккендер туралы ақпарат жоқ. Өрттің шығу себептері анықталып жатыр. Тараздағы көпқабатты үйлердің жедел сатыларын шұғыл ауыстыруға жет. Себебі шаһарда бар 58 лифтінің 27-сі әбден тозған. Ескі жабдық жиі шығады. Тиісті техникалық қызметте кемшін. Сол себепті әкімдік мәселені өз қолына алған. Қазірдің өзінде 6 жедел саты ауыстырылып жатыр. Александр Рудчук 27 жылдан бері қала ортасында орналасқан мына 9 қабатты үйде тұрады. Айтуынша баспана салынғалы мұндағы лифт екінші рет енді жаңарып тұр. Бұған дейінгі жедел сатының тоз-тозы шыққаны өз алдына пайдалану мерзімі әлдеқашан өткен. Соңғы бірнеше жылда жиі істен шығып, кабинасында адам қалып қойған кездер болды дейді тұрғын. Застревали люди не раз. Бұрынғы лифт жаңасына қарағанда өте шулы болатын, әрі соңғы уақытта да жиі бұзылатын болды. Бір ай жұмыс істемей тұрған кездер бар. Бірде қабаттар арасында кептеліп қалғанда ішінде қалған көршілер 2 сағатқа дейін шыға алмай отырған. Жалпы Тараздағы көп пәтерлі тұрғын үйлерде 58 лифт бар. Бүгінде олардың жартысына жуығы тозып тұр. Әкімдік мәселені ішінара шешу үшін қазынадан 88 миллион теңге бөлді. Біз қазір 4 үйге жедел саты орнаттық, тағы 2 үйде құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұрын лифттерде 7 киловаттық қозғалтқыш тұрса, қазір 3,5 киловаттық жетілдірілген түрін қойдық. Соған қарамастан 450 келіге дейін салмақты еркін көтереді. Біз орнатқан лифтілерге 1 жыл кепілдік береміз. Заманауи таблосы бар, бұрынғы лифттерде ондай болған жоқ. Сонымен қатар бұл лифттерде мысалы тростар үзіліп кетсе, лифт тезірек өзінің құрылғылары бар, арнайы құрылғылар, лифт тез тоқтатылады, сразу датчикпен хабарлама береді. Бұл лифттерде өзінің ішінде телефондар орнатылған, адамдар қалып қалса, өзі кнопкасын басса, сразу операторға түседі, тез 20 минуттың аралығында келеді, көмек келеді. 2023 жылы облыс орталығындағы тозығы жеткен 27 лифтінің 6-ауы жаңарды. Жауаптылардың сөзінше, бір құрылғының құны шамамен 15 миллион теңге тұрады. Мәселені шешу үшін әкімдік өкілдері 3 жылдық жоба жасады. Жоспар бойынша 2024 жылы 10 лифт ауысса, 2025-те 11 жедел саты жаңартылады. Мерей Байет, Бақчан Бапаев, Елдар Байділда, Тараз, 24 кейзі.
Әлемнен бірер ақпар. Жапониядағы жойқын жер сілкінісінен қаза болғандар саны 73 адамға жетті. 400-ге жуық тұрғын жараланған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Ното түбегінде бірнеше қала қирап, ондаған мың тұрғын жарықсыз және ауыз сусыз қалды. Апат болған аймақта іздеу құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Мен қазір 65 жастамын. Осы өмірімде бірнеше үлкен жер сілкінісін бастан өткердім. Бірақ бұл жолғы зілзала мүлде өзгеше, қорқынышты және ұзақ болды. Бұл әлемдік туризм қалпына келуге тиіс, бұл дүниежүзілік туристік ұйымның мәліметі. Пандемия кезінде туризм саласы біраз тұралап қалған еді. Қазір шектеу жоқ. Кім қайда саяхаттаймын десе де жол ашық. Көкпен жетем дейсіз бе, жермен барам дейсіз бе? Еркіңіз өзіңізде. Әлемдегі туризм саласында болып жатқан өзгерістер жайында Фариза айтып беруге дайын. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Я сіздермен толық келісемін. Қазір көп елде визасыз режим туризмге тың серпін берді. Бұл саясат, саяхатқа дем берді десек те болады. Оның үстіне кей ел Шенген аймағына қосылғалы жатыр. Бұл қай елдер, ол жөнде шартарап айдарында айтамын. Румыния мен Болгария Шенген аймағына ақыры өтетін болды. Еуроодақ кеңесі екі елдің визасыз саяхат аймағына кіруін бірауыздан қолдады. Енді наурыз айынан бастап қос мемлекеттің әуе және теңіз шекарасындағы бақылау алынады. Бірақ құрлықтағы шекарада тексеру жүргізіле береді. Жалпы бұл екі ел Еуроодақ құрамына 2007 жылы кірген, 2011 жылы Шенген аймағына мүше болуға ниеттенген. Бірақ осыған дейін олардың Шенген аймағына кіруіне Австрия мен Венгрия қарсы болып келген еді. Вена заңсыз көші-қон елегінен қауіптенсе, Будапешт Ресей газын тасымалдаған үшін транзит салығын енгізгісі келген Болгариядан салықты алып тастауды талап еткен. Десе де Еурода қос елдің Шенген аймағына кіру үшін барлық талапқа сай келетін мәлімдеді. Бұл Болгария мен Румыния үшін тарихи сәт. Екелдің Шенген аймағына енуі сауда және туризмді дамытуға көп көмек болады және Европа нарығын дамытады. Еуроодақтың есігін күзетіп жүрген косоволықтарда Шенген аймағына енді алаңсыз кіре алады. Жыл басталған сәтте осындай заң күшіне енді, бірақ шектеулер бар. Мәселен, косоволықтар Шенген аймағында жарты жылда 90 күн визасыз жүре алғанымен жұмыс істей алмайды. 2008 жылы тәуелсіздік алып, Сербияның бодандығынан босаған бұл ел еуроодаққа мүше болсам дейді, бірақ әлі кандидат статусын алған жоқ. Сондықтан елдің премьер-министрі азаматтарды бұл мәселеге түсіністікпен қарауға шақырды. Біз бұл күнді ұзақ күттік. Енді студенттеріміз, бизнес өкілдері Еуропаға саяхаттай алады. Осылайша Еуроодақпен қарым-қатынастың одан ары артуына күш салуымыз керек. Еуроодаққа мүше тағы бір ел Италия турист сыйғыза алмай әлек. Енді Венеция қаласына кіретін саяхатшылар саны шектеледі. Тиісті шешім осы жылдың 1 маусымынан бастап күшіне енеді. Жаңа ережеге сай бір туристік топта адам саны 25-тен аспауы тиіс. Сондықтан саяхатшылар қалаға кірген үшін ақы алынатын болады. Олар көктемнен бастап шаһарды аралап көру үшін 5 евро төлеуге тиіс. Бұл алымнан 14 жасқа дейінгі балалар ғана босатылады. Жалпы Венецияда бар жоғы 250 мың адам тұрады. Ал жыл сайын су үстіндегі шаһарды көруге 1 миллионнан астам турист келеді екен. Бұл қаладағы қоғамдық тәртіпті реттеудің амалы дейді жергілікті билік. Бұл ереже Венециядағы туризмді басқаруды жақсартуға бағытталған шаралардың бір бөлігі. Осы арқылы келушілер мен жергілікті тұрғындар арасындағы тепе-теңдік сақталады деп ойлаймын. Қытайда сыртқы туризмде, ішкі туризмде қызып тұр. Жаңа жыл басталғалы бері мұнда 135 миллион адам сапар шеккен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 155%-ға көп. Ең танымал туристік бағыт қысқы ойын-сауық қалалары. Жергілікті турагенттіктердің мәліметі бойынша Қытай тұрғындары биыл жыл басында былтырға қарағанда 10 есе белсенді саяхаттаған. Сондай-ақ былтыр 1 желтоқсаннан бастап Қытай үкіметі 6 елдің Франция, Германия, Италия, Нидерланд, Испания және Малайзия азаматтарына есік ай қарашқан еді. Аталған 6 елден 118 мыңнан астам адам Қытайға визасыз кірген. Бұл елдің туристік нарығын бақылау тарихындағы рекордтық көрсеткіш дейді сарапшылар. Қытай билігі бұл мемлекет үшін ұтымды шешім екенін айтады. Да.
Визасыз режим әзірге тек санаулы елдер үшін жұмыстейді. Алдағы уақытта оның санын көбейтуге ниеттіміз. Өйткені елге келген саяхатшылар саны көңіл қуантады. Турист үшін бар жағдайды жасауға дайынбыз. Былтыр қарашада Қытай мен Қазақстан арасында да визасыз режим күшіне енген еді. Бұл екі жақты әріптестіктің деңгейін көтерді деуге толық негіз бар. Өйткені 2024 жыл Қытайдағы Қазақстан туризмінің жылы болып бекітілді. Қазірдің өзінде Air Астана ұшағы Алматыдан Бейжіңге аптасына 6 рет, ал Астанадан апта сайын қатынайды. Бұдан бөлек 2 темір жол қатынасы және 3 кеден бекеті жұмыс істеп тұр. Сондықтан Қытайға саяхаттағыларыңыз келсе, жол ашық екенін естеріңізге саламыз. Рахмет, Фариза, хабарымызды жалғастырамыз. Семейде алаш меценаты Сталиндік қуғын сүргіндің құрбаны болған Мұхамедхан Сейітқұлға қатысты құнды құжат табылды. Оны жұртшылыққа жария еткен Абай облыстық мемлекеттік архивінің қызметкері Лаура Қадырова. Бұған дейін Шәкәрім Құдайбердіұлының бұрын соңды ешқайда жарияланбаған фотосын тапқанда осы мұрағатшы маман болатын. Тілшіміз Азамат Қасымның сюжетін көрейік. Бұл өте ерекше құжат, латын әрпінде жазылған. Бұл Лаура Қадырованың бір жыл бұрын тапқан тарихи маңызды айрықша құнды құжаты. Абайтанушы ғалым Қайым Мұхамедхановтың анасы Мақып Жамал Сейітқұлованың прокуратураға жазған хаты. Әрине, өзінің жаңағы жұбайы Мұхамедхан Сейітқұловты жазықсыз 37-ші жылы НКВД-ның азаматтары тұтқынға алып кеткен екен. Осы жөнінде не үшін ол кісіні тұтқынға алдыңыздар, ол жазықсыз адам еді дегендей жаңағы өтініш хатын білдірген екен. Хаттың өте құндылығы қайымдай ұлы перзентті дүниеге әкеген Мақып Жамал апамыздың жазған жалғыз ғана хат екен. Мұндай өзінің қолымен жазған хат ұрпақтарының қолында жоқ. Лаура Қадырова Абай облыстық мемлекеттік архивінде 2007 жылдан бері жұмыс істейді. Бұған дейін бірнеше құнды құжатты тауып ғылыми айналымға енгізді. Былтыр алаш ардақтысы Әлихан Бөкейханның 1919 жылы өз қолымен жазған өтінішін жұртшылыққа жариялады. 23 жылдың мамырында енді Әлихан Бөкейхановтың Омбы қаласына сапары жөнінде құжат тапқан болатын. Бұл құжаттың жаңағы мәтіні емес, бұл құжаттың өзінің Әлихан Бөкейхановтың өз қолымен жазған мәні болып тұр. Абай облысының саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау жөніндегі комиссия мүшесі 2021 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Мұрағатшының 2009 жылы тапқан ерекше дүниелерінің бірі Шәкәрім Құдайбердіұлының 3-ші фотосы. Бұл фото 1925 жылы түсірілген. Осы біздің архивте сақталған жаңағы Шыңғыстау жотасындағы түскен фотосурет әрине біз үшін үлкен тарихи құндылығы бар. Олай дейтін себебім Шәкәрім бабамыздың осы уақытқа дейінгі түскен фотосуреті жаңағы толық кеудемен болған болса, ал үшінші табылған суретінде бүкіл денесімен Шәкәрім бабамыздың тұла бойы сұлбатын бізге көрсетіп бергендей болып көрінеді. Үш құжаттың да түпнұсқасы осында сақталған. Бұған дейін қазіргі заман тарихын құжаттандыру орталығы аталған мекеме жақында жаңа мәртебеге ие болды. Жалпы Абай облыстық мемлекеттік архивінде 650 мыңнан астам құнды құжат бар. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, 24 кезет, Семей. Жаңа жылдан бастап спортпен шұғылданамын деген шешім қабылдап, бірақ нақты немен айналысарыңызды білмей жүрсіз бе? Ендеше керемет түсініс бар, бірнеше жыл болды елімізде қол жетімді спорт бағдарламасы жүзеге асырылып келеді. Я бұл жоба жайында біреу білсе, біреу білмеуі мүмкін. О баста елордада пилоттық негізде іске қосылды. Кейін 7-1 қалада кеңінен қолданылып, ондаған мың жергілікті тұрғынды спортқа тартты. Анық-қанығын әріптесім Аслан Қаженов айтып береді. Аслан, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Қайырлы таң, рахмет, е, алдағы минуттарда жалғастырам. Елімізде кәсіби спортпен қатар бұқаралық спорт та қарқынды дамып жатыр. Әсіресе балалар дене шынықтырумен белсенді айналысатын болды. Осыдан бірер күн бұрын мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды құттықтауында дәл осындай пікірді алға тартты. Оған негізі ретінде соңғы жылдары тұрақты негізде және жаппай жүзеге асырылып жатқан арнайы жобаларды алға тартуға болады. Соның бірі қолжетімді спорт бағдарламасы.
Аталмыш бастама міне 3-ші жыл қатарынан жүзеге асып жатыр, яғни Астанада 2021 жылдың қазан айында бастау алып, жыл соңына дейін 20 мыңға жуық адамды қамтып үлгерді. Кейін Алматы, Шымкент, Семей, Петропавл, Ақтау және Талдықорған қалаларының спорт басқармалары да осыны іліп әкетіп барынша қолдау танытып, өз аймақтарында қолданысқа енгізді. Оның барысында қала тұрғындары тегін негізде білікті мамандардан шеберлік сағатын ала алады. Жаттығу жұмыстары жаз мезгілінде ашық аспан астындағы парктерде, алаңдарда, ал қыс мезгілінде жабық үлгідегі спорттық сарайларда, залдарда ұйымдастырылады. Мәселен, елордада қазір 5 бағыт бойынша дайындалуға мүмкіндік бар. Атап айтқанда, қашықтыққа жүгіру, скандинавиялық жүру, үстел теннисі, карате және фитнес. Қолжетімді спорт бағдарламасы 13-ші қарашадан бастап 3-ші маусым бастады Астана қаласында. Қала тұрғындары 5 спорт түрінен жаттығуларға қатыса алады. Олар осындай спорт кешендерінде, сондай-ақ қаланың саябақтары мен парктарында жүзеге асырылады. Жүзеге ашып келе жатқанына 3 жыл болды. Бірінші жылы Астана қаласынан басталған, онда 20 мыңнан астам адам қамтылды. 2022 жылы ол республикалық деңгейге шығып, Қазақстанның 7 өңірінде осы жоба жүзеге асырылды 7 қаласында. Аталмыш жұмыстардың барысына көз жеткізу үшін елордадағы жаттығу залдарының біріне өзім арнайы бардым. Бұнда Индира Әбдікәрімова есімді бапкер 20 шақты қыздың басын қосып, жапон жекпе-жегін үйретеді. Қолжетімді спорт бағдарламасы бойынша жаттығулар аптасына 2 рет ұйымдастырылады. 2 жыл осы салда жұмыс істеп жатсыз, қыздар биыл ғана келді ме, әлде 2 жыл бойы келіп жүрген қыздар бар ма арасында? 1 жыл, 2 жыл. Әртүрлі, иә? Осы аралықта жастарға қатысып үлгердіңіздер ме, әлде әлі сол негізгі базаны қойып жатыр ма жаттығуда? Уже 2 жыл қатысқан қыз, уже мирда қатысқан. Алматыда өткен 3-ші орын алып. Әлем чемпионатына қатысып, 3-ші орын алдым. Мен керемет жетістік. Қолжетімді спорт бағдарламасымен оған кез келген адам келе ме, әлде белгілі бір талаптар бар ма? Балаларды қалай таңдайсыздар? Қатысатын балаларды. Бәрі қатысады. Бала да, үлкен адамдар да, ұлдар, қыздар. Бізде бір күн чисто физика, растяжка солай өтеді. Екінші күн чисто отработки, удары, бойлар, спарринг. Аяжан, қазір неше десің? 11-тем. Осында келіп жүрген қыздардың ең кішісі өзің бе, әлде сенен де кіші кәдімгі қыздар бар ма? Неше жастағы қыздар бар? 6-7, 8-9. 6 жастан басталады, күнделікті келгенде не істейсіздер қазір? Аяқпен көп жұмыс істейміз. Сосын ана преске дайындалып жүрміз. 2 сағат бойы толық қатысасың ба жаттығуға, әлде мысалы 1 сағаттан кейін кетіп қалуға да болады бұнда? Жоқ, біз дайындаламыз толықтай. Бапкерің қандай әдістемесі, қатал ма, жұмсақ па, сіздерге қалай түсіндіреді, нені үйретеді? Бір күшті үйретеді, бәрін толықтай үйретеді. Қолыңызда, главный, үшін достамай жұмыс істейді. Қолжетімді спорт бұл бір ғана бастама, дәл осылай параллель бірнеше жоба жүзеге асып жатыр. Соның арқасында Астана қаласында бұқаралық спортпен айналысатындар саны 37%-ден асты. Мендегі бар ақпараттар бойынша ең жоғары көрсеткіш Түркістан облысында және Алматы қаласында. Бұл сандар қалай жүргізілетінін спортқа жауапты маман былай түсіндіріп берді. Барлық қала бойынша бізде спорт үйірмелері, одан жекеменшік спорт үйірмелері саналады, сосын студенттік спорт, студенческий спорт деп айтамыз, сосын мектептегі оқушылардың саны қандай, оларда өздерінің бағдарламалары бар, спорттық үйірмелер бар, сол барлығы, сосын коллективтер бар, өйткені кейбір үлкен коллективтер, мысалы қандай бір компаниялар, олардың өздерінде бір спартакиада өткізеді, өздерінің бір секция организовать етеді, сондықтан барлығы ескеріліп, саналып, тұрғындардың саны өскен сайын бізге ол кішкене ақырын басып келеміз да.
Осы бұқаралық спортты дамытуға бағытталған жобалар жүзеге асыруға елімізде шамамен жыл сайын 19 миллион ақш доллары көлемінде қаржы бөлінеді. Бұл салыстырмалы түрде аз. Мәселен, Нидерланды бізбен халық саны шамалас 96 миллион доллар бөледі екен, ал бізде керісінше кәсіпқой спортқа бөлінетін қаржы тым көп. Алдағы уақытта депутаттар осы сандар арасында баланс орнатып, балалар спорты, жастар, жасөспірімдер спортына, осы бұқаралық спортқа көбірек көңіл бөлу керектігін алға тартып жүр. Мінекей әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осы, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Аслан. Құрметті көрермен, осымен хабарымыз тәмамдаймыз. Бейсенбі берекелі болсын. Күндеріңіз сәтті өтсін.